Құрметті көрермен, эфирде өнер арнасының жаңалықтар қызметі. Оны мен сіздерді мен Еркінбаевтарын және әріптесім Қайрат қызын әзірге таныстыратын болады. Әуелі аңдатпаға назар аударайық. Бүгін көретіндеріңіз. Дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасының жыл басталғаннан бергі жеткен жетістіктері қандай? Өнер ордамыз Алматы галереясымен бірлесе отырып, белгілі қылқалам шебері Тельманов Қанафия Темірболатұлының 95 жылдығын атап өтті. Академия төріндегі Болат Батырұлымен кездесу қалай өтті? Қазақ кино және театр өнерінің бірегей тұлғасы Шолпан Жандарбекова арнап академия қабырғасында қандай іс-шара ұйымдастырылды? Академия қабырғасы талантты студенттердің арқасында күн сайын жағымды жаңалықтармен толығуда. Болып жатқан түрлі көрмелер мен кездесулер соның дәлелі. Әрмен қарай Рахат қызы Клара жалғастырсын. 2022 жылдың 18 ақпанында Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының кітапханасының ұйымдастыруымен Болат медиа мекемесінің директоры, Үшқоңыр республикалық әдебиет, мәдениет және өнер газетінің бас редакторы Махамбет Жүмекен республикалық әдеби, мәдени танымдық журналының құрылтайшысы, белгілі журналист Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің құрметті өкілі Болат Батырұлымен баспа ісінің құқықтық негіздері және этикасы атты шеберлік сағаты өтті. Шеберлік сағатына философия ғылымдарының докторы, профессор, ғылыми жұмыстар жөніндегі проректор Халықов Қабыл Заманбекұлы, өнертану факультетінің деканы Жақсылықова Меруерт Болатханқызы, өнертану факультетінің оқытушы құрамы және академия студенттері қатысты. Алғыс сөзді өнертану мамандығының 3-ші курс студенті Жұмахан Шынар сөйледі. Назерке, білесің ғой, біздің академия түрлі ұйымдармен бірігіп, сан түрлі іс-шараларды жасап тұрады. Осы жолда шетте қалмай, еліміздің белгілі қылқалам шебері Телжанов Қанафия Темірболатұлының 95 жылдығы Алматы галереясында атап өтілді. Иә, академия өнер жаңалықтарынан еш уақытта тыс қалған емес. Бұл көрме қалай өтті екен, толығырақ білейік. 11 ақпан күні Академия мен Алматы галерея көрмесінің ұйымдастыруымен еліміздің белгілі қылқалам шебері Телжанов Қанафия Темірболатұлының 95 жылдық мерейтойына арналған өнерлі ұрпақ атты көрме өтті. Көрмеде академия түлектерінің әртүрлі тақырыпта бейнеленген 50-ден астам көркем туындылары ұсынылды. Мұнда тұрған әр туындының шеберлері үшін Қанафия Телжановтың алатын орны ерекше. Себебі дәл осы тұлғаның арқасында көркем сурет кафедрасы өз негізін қалаған болатын. Қанафия Темірболатұлы Телжанов, КСРО халық суретшісі, Қазақстанның халық суретшісі, біздің Темірбек Жүргенов атында Қазақ ұлттық өнер академиясының ұлағатты ұстазы. Қанафия Темірболатұлы осы көркем сурет кафедрасында талай жылдар қызмет етіп, осы көркем сурет кафедрасының ашылуына себепкер. Айта кетейік, көрме өз қонақтарын 27 ақпанға дейін қуантпақ. Жұмабрат Жаннұр, арнайы өнер арнасы үшін. Шолпан Жандарбекова бірегей тұлға. Оның қазақ кино және театр өнеріне сүбелі үлес қосқаны сөзсіз. Ендеше театр өнері факультеті ұйымдастырған іс-шара туралы сюжетімізге назар аударайық. Шолпан Жандарбекова бірегей тұлға. Қазақ кино өнеріне, қазақ театр өнеріне сүбелі үлесін қосқаны сөзсіз. Ендігі кезекте театр өнер факультетінің деканы, Пежди доктор, режиссер Елік Нұрсұлтанұлынан бүгінгі театр өнерінде болып өткен іс-шара туралы кішігірім сұхбат ала кетсек. Елік аға, бүгін театр өнері факультетінде, яғни біздің факультетте Шолпан Исабекқызы Жандарбекованың 100 жыл толуына орай ұйымдастырылған дөңгелек үстел болып өтті. Осы дөңгелек үстелде Қазақстанның өнер майталмандары, ұлы тұлғаның ғибратты ғұмырымен жалпы өнердегі, өмірдегі жолдары, дара жолы туралы дөңгелек үстелде баяндалды. Көптеген қызғылықты естеліктермен ол кісінің сахна өнеріндегі жасаған рөлдері туралы өскелең ұрпаққа, яғни студенттерге кеңінен меніңше дәріптелді. Бүгінгі Шолпан Исабекқызы Жандарбекованың үзеңгілес жаңағы өкшесін басар іні қарындастарының естеліктері, оның ішінде студенттерінің естеліктері тілге тиек етер
жалпы қомақты дүние болып бүгінгі ғылыми практикалық конференцияда айтылды. Оның барлықтары мен ойлаймын, болашақта баспада, яғни мына кітап болып, жинақ болып шығатын шығар. Оның барлықтары болашақ ұрпаққа әрқашан үлгі. Академияның әр кафедрасы күн сайын түрлі жаңалықтар мен жетістіктерге толығуда. Дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасының да осы жарты жылдықта жеткен жетістіктері аз емес. Ендеше келесі сюжетке назар аударайық. Нұржан аға, кафедра студенттеріңіздің өткен жарты жылдықтағы жетістіктермен және де алдағы жоспарлармен бөлісеңіз. Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы соның ішіндегі дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасының биылғы оқу жылында жетістіктері аз емес. Атап айтатын болсақ, мынау біздің Сарыарқа атты фольклорлық ансамбль бар студенттердің. Сол ансамбліміз биыл бірнеше халықаралық үлкен байқауларға қатысып, жүлделі орындарға ие болды. Сол ансамбльдің жеке орындаушылар бар. Ол орындаушылар да сондай бір үлкен жетістіктерге жетіп, бізді сондай жетістіктермен қуантып отыр. Ал енді біздің алдағы жоспарларымызбен таныстыратын болсақ, біз үлкен шараларды жоспарлап отырмыз. Яғни бізде жас екпін деген жас орындаушылардың республикалық конкурсы бар. Биыл 4-ші жыл ұйымдастырылып отыр. Бұл сол конкурсымыз біздің биыл 2 кезеңнен тұрады. Сонымен қатар тағы бір үлкен шарамыздың бірі мынау жас ақындар айтысы. Біз кафедрамызда мынау ақын айтыскер мамандықтарын дайындап жатырмыз. Сондықтан бізде 4 ақын оқып жатыр. Сол 4 ақынға сырттан 6 ақын келіп, солармен үлкен ақындар, жас ақындардың айтысы өтеді. Сонымен қатар біздің кафедрамыздың үлкен ақсақалы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, педагогика ғылымдарының кандидаты, профессор Пернебек Момынұлы ағамыз 90 жасқа толып жатыр. Енді ол кісінің мерейтойы қарсаңында біз студенттердің ғылыми конференциясы, дөңгелек үстел және салтанатты жаңағы шарасын ұйымдастырып отырмыз. Оған дайындықтар басталып кетті. Бұл аптадағы бізге келіп жеткен жаңалықтар легі осы. Академияның өзге де жаңалықтарымен келесі жол санымызда бөлісетін боламыз. Сіздерді бүгінгі ақпараттар мен хабардар еткен мен Қайрат Қызназерке және де әріптесім Еркінбаевтарын. Амандық саулықта жүздескенше.